Аса қамқор, ерекше, мейірімді Алланың атымен бастаймыз. Ассаламу алейкум ва рахматуллахи ва баракату. Алейкум салам ва рахматуллахи ва баракату. Бүгін міне біздің тақырыбымыз құрбан айт және құрбандық шалу әдептеріне байланысты болмақшы. Сіздерге түсінікті болу үшін құрбан айтты нақты егжей-тегжейін түсіндіріп беру үшін біздің бүгінгі қонақта Жаңарқа аудандық халық мешітінің бас имамы Асқар Мейрамбекұлы біздің сіздермен бірге сұхбатқа келіп отыр. Ассаламу алейкум ва рахматуллах. Ва алейкум салам ва рахматуллах. Қош келдіңіз. Бүгін енді мынау біздің халықтың көкейінде көптен сұрақтар бар. Осы құрбан айт мәселесінде құрбанды қалай шаламыз, құрбанды кімдерге міндетті деген сияқты мәселелерді егжей-тегжейін ашып алу үшін сізді бүгінгі шақырып отырмыз. Қош келдіңіз. Алла разы болсын. Біз енді көп созбайық, халыққа түсінікті болу үшін біраз сұрақтар бар. Сол сұрақтарды қойсам деймін. Бірінші сұрағымыз біздің осы жалпы құрбан шалу, құрбан айт дегеніміз не? Басында қалай пайда болды? Осыған бір түсіндіріп жіберсеңіз халыққа. Бисмиллахир-рахманир-рахим. Енді негізгі құрбандықтың тарихына тоқталатын болсақ, бұл сонау Ибраһим алейхиссалам дәуіріне барып тіреледі. Яғни сол дәуірден бастау алады. Пайғамбарымыз Мұхаммад Мұстафа саллаллаху алейхи вассалам айтқан, құрбан шалу Ибраһим алейхиссаламнан келе жатқан сүннеті деп пайғамбарымыз саллаллаху алейхи вассалам айтқан. Бұл енді негізгі тарихтың басталуы Құран-ы Кәрімде егжейлі-тегжейлі баяндалған Саф сүресінде Ибраһим алейхиссалам менен Исмаил алейхиссаламның арасында болған құрбандыққа жайлы жаңағындай уақиға баяндалған. Ибраһим алейхиссалам Алла тағаланың жіберген пайғамбары болды. Енді әр пайғамбарға әртүрлі сынақтар келген, бірақ Аллах субхана ва тағала Ибраһим алейхиссаламды өзінің Исмаил ұлыменен сынады. Бұл сынауының себебі Ибраһим алейхиссалам өте кеш бала сүйді. Ибраһим алейхиссаламда екі ұлы болған, біреуі Исхақ, екіншісі Исмаил алейхиссалам. Ибраһим алейхиссалам Исмаил алейхиссаламды сонда қатты жақсы көрді. Жақсы көргендіктен Аллах субхана ва тағала Ибраһим алейхиссаламды Исмаил алейхиссаламмен сынайды. Құран-ы Кәрімде баяндалған бойынша Аллах субхана ва тағала Ибраһим алейхиссаламға ұлыңды құрбандыққа шал деп бұйрық береді. Бұл түсінде бұйрық береді Аллах субхана ва тағала. Бұл бұйрық 3 күнге жалғасады. Одан кейін Ибраһим алейхиссалам өзінің ұлын құрбандыққа шалуға бел буады. Бұл Аллах субхана ва тағаланың бұйрығын Ибраһим алейхиссалам өзінің Исмаил баласына жеткізеді. Балақайым, Аллах тағала сені құрбандыққа шал деп бұйырып жатыр. Сенің көз қарасын қалай деп айтады. Исмаил алейхиссалам әдемі жауап береді. Исмаил алейхиссалам, әкешім, егерде нақты Аллах тағаланың бұйрығы болған болса, Алланың бұйрығын орындаңыз. Шал дейді ғой. Мені шал дейді құрбандыққа. Сөйтіп жаңағындай Аллах тағаланың сынағынан өтіп жатыр ғой. Ибраһим алейхиссалам Исмаил алейхиссаламды құрбандыққа шалмақшы болып, өткір пышағын тамағында бауыздауына салған кезде Алланың әміріменен пышақ өтпей қалады. Аллах тағаланың сынағынан өткеннен кейін Аллах субхана ва тағала Ибраһим алейхиссаламға көктен көк қошқар түсіреді. Аллах субхана ва тағала Ибраһим алейхиссаламға: Ибраһим, сен менің сынағымнан өттің. Енді сенің Исмаил балаңның орнына көктен көк қошқар түсірілді, осыны құрбандыққа шал дейді. Негізгі қысқаша уақиға осылайынан баяндалады. Осы бастан бастап құрбандық 4 түлік мал шалына бастаған. Яғни 4 ірі 2 қара мал, жаңағындай түйе, сиыр, қой, ешкі, 4 түлік мал құрбандыққа шалынады. Содан бастап құрбандыққа жаңағы мал жануарлардан басталған ғой. Жаңағы айтып кеткеніңіздей қой, сиыр, түйе деген сияқты. Өте орынды болды деп ойлаймын. Енді қазір Арафа дейміз, бір күн бұрын дайындық дейміз. Бұрында ата-бабаларымыз шек салып, сол Құран оқытып жатушы еді. Соның ара жігін ашып бере аласыз ба?
негізі шек шалу деген бұл негізі шариғатымыз қарсы емес. Егер де бай ауқатты, қаражаты бар адам шек күні дүниеден өтіп кеткен атамның немесе жаңағыда әжемнің немесе біреуінің әкесі, біреуінің шешесі дүниеден өтуі мүмкін, соның атынан шек шалуы мүмкін. Яғни кейбір өңірлерде бұл әдетке айналған. Біздің Қарағанды өңірі болсын, мына Батыс Қазақстанда болсын, бұл әдетке айналған. Құрбаннан бір күн бұрын Арафа күні шек шалу деп түсінікпенен мал шалып жатады. Енді ол шалған жағдайда ол күнә деп біз есептемейміз, шариғат қолдайды. Бірақ ол шалған құрбандығы құрбандық болып саналмайды. Құрбандық болып саналу үшін құрбан айт күні таңертең айт намазы оқылғаннан кейін шалынған құрбан болып саналады. Ал құрбаннан бір күн бұрын шектеп шалған малы ол жай садақа ретінде сауапты амал болып саналады. Яғни ол күнә деп есептемейміз, бірақ оның жаңағы шалған құрбандығы садақа болады. Оның садақаның сауабын марқұмға бағыштап Құран оқып Алладан дұға қыла алады. Енді бай адамдар болған болса, шек күні құрбандық шалып қойған жағдайда ертесінде құрбан айттан кейін тағы да құрбандық шалу міндет болып саналады. Бай адамдар егер шек күні құрбандық шалдым деп сонымен шектеп қана қоятын болса, құрбандық бай адамдардың мойнынан түскен болып есептелмейді. Яғни шек күні садақа деп өзінің ата бабасына шалған болса, ертесінде құрбан айт намазынан кейін тағы да құрбандық шалу керек. Немесе шек күні емес, сол құрбан айт күні айт намазынан кейін құрбандығын шалып өзінің атынан, кейін оның сауабын атасына ма, әжесіне ма, дүниеден өткен марқұмдарға бағыштап жатқан болса, қосымша оның сауабы да сол марқұмдарға тие береді. Енді бұл жерде шек деген нәрседе ешқандай бір тыйым жоқ. Егер шалатын болса ол садақа, бірақ құрбандық мойнынан түспейді. Шалып қойған жағдайда ертесінде құрбан айт күні қайтадан құрбандық шалу керек болады. Өте орынды болған сияқты. Баяғыда кішкентай кезімізде бізге күн шықпай төрт аяғын ұстатып қойып бауыздап жататын. Сөйтсек, кейін түсіне келсек, ол жерде мешіт жоқ қой. Мешіт жоқ болғаннан кейін жаңағы төрт аяғын байламайды, төрт баласына ұстатып қойып құрбандық шалып жататын. Міне осылай ауылдық жерде шалса болады ма? Енді айт намазы оқылмайтын өңірлерде, мешіті жоқ өңірлерде айт намазы оқылмайды ғой. Ол кезде жаңағында күн шықпай тұрып, айт намазын күтпей-ақ жаңағында құрбандық шалуға рұқсат етіледі шариғатымыз. Бірақ қазіргі уақытта әр өңірде мешіттер бар, және айт намазы оқылады. Яғни азан шақырылатын мешіттер бар. Яғни сондай азан шақырылатын мешіт бар ма, айт намаз оқыла ма, міндетті түрде жаңа айт намаз деген шалыну, айт намаздан бұрын шалынып қоятын болса, мешіті бар жер. Айт намаз оқылатын жер, ол жаңағы құрбандық саналмай қалады екен. Өйткені Алла Тағала Құран Кәрімде Кәусар сүресін көпшілігі біледі ғой. 2-ші аятында астағфирулла фасолли раббика уанхар. Раббың үшін намаз оқы да құрбандық шал деген Алланың әмірі бар. Бұл жердегі аятта бірінші намаз оқы деген сөз келіп тұр, екінші құрбан шал деген екінші тіркесінде құрбандық сөзі келіп тұр. Яғни бұл жердің түсінетіміз бірінші намаз оқылу, екінші сосын құрбандық шалу керек екендігін осы аяттан түсінеді екенбіз. Міне түсінікті болды деп есептеймін енді. Енді біз құрбан айт біз ерте бастап қойдық па, біз бір күн кеш бастадық па, бірақ халықаралық құрбан айтты нешесіне белгіледі и жаңағы не істеуіміз керек деуді. Қазақстан мұсылмандар діни басқармасының төрағасы Наурызбай Қажы Тағанұлы осы жақында өздерінің ғұламаларыменен муфтияттың өзінің жиыныменен яғни мәлімдеме жасады. Құрбан айт биыл Қазақстанда 6 маусым күнге белгіленді. Бүкіл жерде 5 маусым Арафа күні болған болса, 6 маусым Алла қаласа құрбан айттың бірінші күні. Құрбан айт негізі 3 күнге жалғасады. 6-сы, 7-сы, 8-і. Яғни осы маусым айының осы 3 күніне жалғасады. Кімде-кім құрбандық шалуға ниет қылған болса, осы 6-сы күні айт намазынан кейін басталады. Яғни 3 күннің ішінде құрбандық шала алады. Яғни 6-сы, 7-сы, 8-і күні ақшам намазына дейін үлгере алады. Егер бірінші күні шалуға
шамасы келмей немесе уақыты болмай өткізіп алған болса, екінші күні шалсын. Екінші күні өткізіп алған болса, үшінші күні шалатын болса, ол құрбан болып есептеп кете береді екен. Және де бір қосып кететін бір мәселе бар, ташрик күндер деген. Ташрик күндер дегеніміз, яғни ташрик дұғасын айту әрбір адамға уәжіп болып саналады. Әрбір парыздан кейін Аллаху акбар, Аллаху акбар, ла илаха иллаллаху аллаху акбар, Аллаху акбар, ва лиллахил хамд деген осы такбир ташрихты Арафа күні таң намазынан басталады, және 23 намаз бойы әрбір парыздан кейін осы ташрих айту әрбір мұсылманға парыз. Яғни айтатын болсақ, маусым айының 5 күні, Арафа күні таң намазынан басталған болса, 6-сы, 7-сы, 8-і, маусымның 8-інің екінті намазына дейін айту әрбір мұсылманға уәжіп болып саналады. Сондықтан бұл естен шығармауымыз керек. Әрбір парыз оқылып біткен бетте Аллаху акбар, ла илаха иллаллаху аллаху акбар, Аллаху акбар, ва лиллахил хамд деп осы тасбих ташрихты айтуымыз керек. Әр намаздан кейін. Әр намаздың парызынан кейін. Өте орынды. Енді құрбандыққа сойылған мал кімдерге беруге жатады, және де нешеге бөлінеді? Мысалы, қой, сиыр, түйе деп жатамыз. Түсінікті, алдында айтып кеткенімде, негізі 4 түлік мал құрбандыққа жарайды. Оның бірінші түйе, сиыр, ірі қара малдардан, және майда малдан қой, ешкі. Қой, ешкі міндетті түрде 1 жасқа толған болу керек. Еді 8 айлық қомақты, 1 жас сияқты қомақты болатын болса, ол рұқсат етіледі құрбандыққа шалуға. Енді қой мен ешкіге келетін болсақ, әр адам өзіне 1 қой ғана шалады. Яғни қойды 2 адам, 3 адам қосылып шала алмайды. Яғни 1 адам 1 қой ғана шалады. Ал үлкен ірі қара малға келетін болсақ, түйе, сиырға келетін болсақ, 7 адамға дейін бірігіп құрбандық шала алады. Яғни 2 адам, 3 адам, 7 адамға дейін бірігіп, жаңағындай жиналып құрбандық шала алады. Бірақ бұл жерде бір шарт бар. 7 адам құрбандық бір қара мал шалатын болса, ол 7 адамның ниеті құрбандық болу керек. Егер 6 адам құрбандық болып, 7-ші адамның жай ғана ет алайын деп, ет жеу ниетіменен қосыла салатын болса, ол құрбандық болып есептелмейді екен. Яғни қанша адам бірігіп қара малды сойған болса, барлығының ниеті құрбандық Алланың ризалығы болу керек екен. Сондықтан бұл құрбандық болу үшін ниет дұрыс болу керек. Ниет барлық адамның. Ниетке байланысты екен ғой. Ниетке байланысты. Сосын қойды мысалға соямыз ғой, бір адам қой сояды. Соны неше адамға таратып беріледі? Енді қойды негізгі жаңағындай сүннет бойынша шариғаттың айтып берген, жаңа 3-ке бөлуге болады. 1 бөлігін өзіне қалдырса болады, 1 бөлігін көрші қолаңға, 1 бөлігін туған туысқандарына берсе болады. Немесе үйде жаңа көп бала шағалы болатын болса, бүтіндей өзіне қалдырса да болады. Немесе 2-ге бөліп жаңағындай жоқ жітіктерге таратып берсе де болады. Бұл жердегі ең бастысы, бұл жерде 3-ке бөлесіз ба, 2-ке бөлесіз ба, бүтіндей бересіз ба, бұның ешқандай неші жоқ, бір талабы жоқ. Міндетті түрде 3-ке бөлу керек деген сияқты шариғаттың талабы жоқ. Яғни әркімнің өзінің үлестіруі бойынша оны тарата береді. Өзіне 1 бөлігін қалдырады, қалған 2-ін жаңа тарату деген сияқты. Ең бастысы бұл жердегі құрбандық шалған кезде бисмиллахи Аллаху акбар деген кезде Алланың разылығы үшін деп шалынуға негізгі мақсат. Өйткені пайғамбарымыз саллаллаху алейхи ва саллям хадис шәріпінде айтады, сендердің құрбандықтарының Аллах тағалаға қаны да еті де жетпейді дейді. Сендердің тақуалықтарың ғана жетеді дейді. Аллах тағала біздің шалған құрбандығымызға мұқтаж емес. Етімізге, оның шыққан қанына мұқтаж емес. Яғни біздің ниет және тақуалығымызға байланысты Аллах тағалаға, яғни біздің құрбандығымыз жетеді екен. Яғни қабыл болады екен. Енді құрбандық шалған кезде бауыздауынан алғашқы қан тамғаннан бастап құрбан шалушының күнәлары кешіріліп кетеді дейді пайғамбарымыз саллаллаху алейхи ва саллям. Яғни сауап тұрғысында мен айтып жатырмын. Сондықтан бұл жерде шынайы ниетпенен Алланың ризалығы үшін деп құрбандық шалу керек. Ар жағында етін оны әркім өзінің қалауынша таратып үлестіре беруіне болады.
кімдерге беруге міндетті? Мысалға 40 қойдан астам, деп жатамыз. Ал енді сиыр малы сондай байларға, енді өзінің жан садағасы, мал садағасы деп түсіндік. Бұл жерде негізгі уәжіп деп келеді. Яғни бай адамдарға құрбандық шалу уәжіп. Егер бай адамдар жағдайы жетіп тұр, құрбандық шалмайтын болса, ол күнә ол адамға. Не себептен бұл жерде шариғаттың белгілеп берген нисап мөлшері бар. 85 грамм алтынның бағасындай оның байлығы болатын болса, мысалы ақшасы болатын болса, ол міндетті түрде құрбандық шалу уәжіп болады, міндет болып жүктеледі. Мысалы зекет пен құрбандықтың екеуінің айырмашылығы бар. Мысалы зекетте 85 грамм алтынның бағасындай байлығы болатын болса, зекет парыз ғой. Ол қашан парыз болады? Ол 1 жыл айналымда болу керек. 1 жыл айналымда болу керек, сосын кейін 1 жыл өткеннен кейін 40-тан 1-ін беру міндет болып саналады. Ал құрбандықта олай емес, ол айналымда болу шарт емес. Яғни 85 грамм алтынның бағасындай сізде байлығыңыз бар ма? Міндетті түрде сіз құрбандық шалу сізге уәжіп болып саналады. Ал енді айлығынан, шайлығына жетпейтін, жаңағындай 85 грамм алтынның бағасына жетпейтін адамдар болатын болса, енді кедей болып саналады ғой, енді осы мөлшерге жетпеген. Оларға уәжіп болып саналмайды, бірақ шалып жатқан жағдайда құрбандықтың сауабына ие бола береді. Алла қаласа ертең сіздер құрбандықты белгіледіңіздер ме? Қай жерде сойылатынын, сосын кімдерге таратылатынын айтып кетсеңіз. Енді бізде жаңарқада әркім өзі үйлерінде көбісі шалады, бірақ дегенменен бізде белгіленген арнайы орын бар. Яғни Көбен Абжанов көшесінің 1-ші жаңағы мекен жайда, сол жерде құрбан шалау алаңы дайындалды. Егерде жаңа құрбандық шалатын орын болмайтын болса, сол жерге барып, жаңа құрбандықтарын шалып, сол жерден үлестіруге болады. Көп қабатты үйлерде тұратын кісілерге де жақсы ғой. Көп қабатты үйлерге, олар шала алмайды ғой. Қанша дегенмен тазалық керек. Сондай адамдарға арнайы белгіленген құрбандық алаңы бар. Белгілеп қойдыңыздар, жаңағы Абжанов көшесі 1-ші мекен жайда, сол жерде белгіленді, сол жерге барып құрбандықтарын шала алады. Сол жерден келіп алып кететіндер де болады ғой? Енді бізде мысалы мешітке өзі еттері келе бастайды. Біреу 3-тен 1 бөлігін әкеп тастайды, біреу жартысын әкеп тастайды. Біз енді мешітте бүкіл құрбандық еттерді бір жерге топтап жинаймыз. Сол өзіміздің мешітте жоқ-жітіктердің тізімдері бар. Соларға біз үлестіріп мешіттен таратамыз. Енді өз жердегілер өздері алып кетіп, өздері үлестіріп таратып жатады. Енді өз жері қалдырмайды ғой, өздері білетін жағдай жоқ адамдарға апарып жаңағындай садақаға. Алдыңғы жылдары сіздер таратты деп естігем. Сіздерде де мына списокте бар ғой. Бар. Кімге қалай жағдайлар, соған байланысты бердіңіздер ғой. Беріп Алла қаласа үлестіресіздер ғой. Алла разы болсын. Жақсы, Алла разы болсын сізге, көңіліңізді бөліп, уақытыңызды бөліп, бізбен келіп, халқыңызбен сұхбаттасып жатқаныңызға сізге Алла разы болсын. Келесі кездескенше сау саламатта болыңыздар, құрбан айттарыңыз қабыл болсын.